Ақтөбе су қоймасына батқан джип шығарылды. Балықшылар аман. Биыл мемлекеттік мекемелерге салықтық тексерулер жүйе жүргізілген. Нәтижесінде қазына 223 миллиард теңгеге толықты. Биыл облыстың 12 ауданда 43 ауыл әкімі сайланды. 26 әкім қайта сайланса, 17-сі алғаш рет маңызды қызметті қолға алды. Армысыздар, эфирде кешкі жаңалықтар, студияда Салтанат Оңғар. Ақтөбелік құтқарушылар еріктілермен бірлесіп су астына кеткен ланд-крузер көлігін 2,5 метр тереңдіктен алып шықты. Джип Ақтөбе су қоймасының жағасынан 50 метр жерге ұзаған екен. Төтенше жағдай 28 желтоқсанда Ақтөбе су қоймасында болды. Мұз ойылған сәтте балық аулауға келген жүргізуші мен жолаушы көліктен шығып үлгерген. Оқиға орнында мұздың қалыңдығы 5-7 сантиметр болғаны хабарланды. Үлкен джип машинасы суға батып кетті деген Ақтөбе су қоймасында хабар келіп түсті. Соған байланысты біздің кеше жеке құрам шығып қарады. Бақылау арқасында анықталғаны машина полностью жаңа төбесі ғана көрініп тұр, суға батып кеткен. Бірақ ішіндегі екі адам балықшылар олар шыққан. Сондықтан соның бүгінгі күні жаңағы машинаны шығару жұмыстары атқарылды. Шығын жоқ. Енді біз құрметті Астана Ақтөбе облысының қонақтары, Ақтөбе облысы тұрғындарына ескертеміз. Мұз айдындарына машинамен шықпауға, балық аулағанда төтенше жағдай ережелерін сақтауға шақырамыз. Облыстық төтенше жағдайлар департаменті мұздың беріктігін аяқпен теуіп тексеруге тыйым салынатынын еске салды. Қалың қар жатқан, бұта мен қамыс өскен аумақтар өте қауіпті. Мұнда мұз әрқашан жұқа және морт сынғыш болады. Мұз қалыңдығы кем дегенде 7 сантиметрге жеткен кезде ғана қауіп төндірмейді. Ал балық аулау үшін кемінде 10 сантиметр болуы тиіс. Қалыңдығы 20 сантиметрден жоғары мұз жеңіл көлікті көтереді. Қала базарларында 1-2 күннен бері ет саудасы қызып тұр. Жаңа жыл мерекесі жақындағалы коммуналдық базарлар мен дүкен сөрелерінен сүбелі ет іздеушілер көп. Сұраныстың артуына орай ет бағасы да көтерілмесе арзандамай тұр. Жылқы етінің келісі 2,5-нан басталады. Сыр 1850, қой еті 2300 теңгеден сатылып жатыр. Жылқының жаясы 2600, қазысы 2800 теңгеден. Дегенмен мереке қарсаңында саудагерлер етті келелеп көтере алушыларға арнайы жеңілдіктер жасалып жатқанын айтады. Коммуналдық базарға мерекелік дастарханның басты тағамы ет қобда ауданынан жеткізілуде. Әрбір отбасы ертеңгі мерекелік дастарханын толтыру қамымен жүр. Сондықтан коммуналдық базарларда ет алушыларға қатары көбейген. Сұраныс артқалы ауыл аудандардан ет жеткізушілер екесеге көбейген. Бақандай 20 жылдан бері ет сатумен айналысатын Ғали апайдың айтуынша, қазақтар қай кезде де етсіз отырмайды. Шыжыған жазда да сойылған малдың еті өтіп кететін көрінеді. Ал ескі жылды есіркеп жаңа жылды қарсылар сәтте ақтөбелік ханымдардың қазанға толтыра ет асуы орынды дейді. Как обычно, ет, бешбармақ көп, обычно. Үйрек, өз дамашы, үйрек дайындаймыз. Все, сұрып қол. Үйрек үйдігі өзіме үйдің сайып, асқа баққан үйдіңіз. Үйрек қазір 6 мұнда, сонда 7 мұнда. Еттің бағасы 2 күн бұрын 10%-ға көтерілген. 3 күн бұрын ғана 1800 теңгеге сатылған сыр етінің бағасы қазір 1850-1900 теңгеден түспейді. Себебі сорпа қатық қылуға жұртшылық көбінесе осы мүйізді ірі қараның етін сұрайтын көрінеді. Бүгін базарға ет іздеп келген тұрғындар жаңа бағаға наразылықтарын білдірді. Дастархан әзірлеу қамымен жүрмін. Қанша қаражатты үнемдеуге тырыссам да 50 мыңдай кететін сияқты. Біздер Орынбордан көшіп келген қазақтарымыз. Үйреніп қалғанбыз, соғым соймаймыз. Негізгі етті сатып алғаннан сол сойған дұрыс сияқты. Әйтпесе келілеп алған шақ келтірмейді. Жеміс жидегінде удай қымбат. Мандариндер алайын деп едім балаларыма, келісі 1200-ден, тәттілері 1500-ден түспейді. Мына жеміс алуға алма, апельсин дегендей. Мандарин. Ендігі ма? Бір 50 мың шығарны. Соғым алып сойдық. Етті алдық. Оның бәрін санаса 100 мыңға шығады ғой.
қымбатшылық құс етіне де келген үйрек, қаз, тауық етінің бағалары 3000 теңгеден 7000 теңгеге дейін барады. Тауық жұмыртқасының 10 данасы 340 теңгеден 470 теңгеге дейін, тартылған еттер 1500 бен 2500 теңге аралығында, жал-жая қазы қарта 2300-ден 2800-ге дейін, ал сиырдың сүбе еті келісіне 2000 теңгеден бөлшек көлшеніп сатылады. Жұлдыз Мерханова, Жаслан Жұбай, Тәулік. Бұл мемлекеттік мекемелерге салықтық тексерулер жиі жүргізілген. Барлығы 361 мемлекеттік нысанға бақылау жасалған. Бұл былтырғыға қарағанда 61 тексеріске көп. Бақылау барысында ірі салық төлеушілер мен жер қойнауын пайдаланушылар әкімшілендіру уәкілетті органдардың есеп, қаржылық шаруашылық құжаттары жіті қадағаланған. Көлеңкелі айналымнан 39 000 литр алкоголь өнімдері тәркіленген. Бұл облыс бюджетіне 223 миллиард теңгеге түскен. Айта кету керек, табиғатты ластаушылардың төлейтін эмиссиясы жергілікті бюджет түсімінің 10%-ын, әкімшілік айыппұлдар 28%-ын құрайды. Салықтан жалтарушыларға бақылауды күшейту арқылы бюджетке 4,17 миллиард теңге қосымша қаржы түскен. Ірі кәсіпорындардың салық базасына қайта тексеру нәтижесінде компаниялардан бюджетке қосымша миллиондар түсті. Осы кезеңмен салыстырғандағы өсу қарқыны 18,7%, немесе 35,2 миллиард теңге. Жергілікті бюджет 115,9%-ға орындалды. Жоспар 129,9 миллиард теңге болса, барлығы 150,6 миллиард теңге түседі. Жоспардан тыс 20,6 миллиард теңге орындалады. Осы статистикалық мәліметтерге сәйкес салықтық түсімдер оң серпінді көрсетеді. Оған әсер еткен бюджет саласындағы қызметкерлердің жалақысын жоғарылуы, валюта бағамының өсуі, экспортталатын тауарлардың, оның ішінде қара металл, мұнай, кен бағаларының өсуі сияқты экономикалық көрсеткіштер. Бұйылдыққа 93 мәрте кедендік тексеріс жүргізілген. 326 миллион теңгеге қосымша салық сомасы есептелді. Айналымнан 5,16 миллиард теңгеге бағаланатын 15 миллион бума темекі өнімдері алынып тасталған. Кәсіпкерге айыппұл салынды. Ұсынған есептер мен қаржылық шаруашылық қызметінің әкімшілендіру нәтижесі бойынша табысы мен айналымы ара қатынасы салықтық жүктеме корреляциясы негізінде 27,8 миллиард теңге қосымша салық есеп нысаны тапсырылуы қамтамасыз етілді. Оның ішінде 22 миллиард теңге өндірілген. Акциздік өнімдердің көлеңкелі айналымын анықтау және азайту бойынша ақпараттық жүйеден алынған аналитикалық мәліметтер жақсы көрсеткіштер береді. Өңірдегі ірі салық төлеушілер мұнай-газ секторы мен тау-кен өндірісі болса, одан кейінгі орында арақ-шарап зауыттары тұр. Соған қарамастан тау-кен мұнай-газ секторында жұмыс істейтін ақтөбеліктердің орташа еңбекақысы көрші облыстардағы әріптестерімен салыстырғанда ең төменгі орында. Облыстық мемлекеттік кірістер департаментінің мәліметіне қарағанда, жергілікті мекемелер жұмысшылардың жалақысын 300 000 теңгеден артық көрсетпей келеді. Жұлдыз Мейірханова, Жаслан Жұбай, Тәулік. Қазақстанда 2022 жылдың 1 қаңтарынан бастап бірқатар өзгеріс күшіне енеді. Халықтың жәрдемақысы мен зейнетақысы өсіп, ең төменгі жалақы деңгейі көтеріледі. Сондай-ақ жаңа салық пайда болады. Осы және келер жылдағы өзге де жаңашылдықтар туралы толығырақ тілші материалында. Жаңа жылдан бастап Қазақстанда президенттің тапсырмасымен ең төменгі жалақы 60 000 теңге болмақ. Алайда ақтөбеліктердің сөзінше жалақыны 5-10%-ға өсіру мәселе шешпейді. Қымбатшылық алқымынан алып тұрған шақта жалақы кем дегенде 20-25%-ға көтерілуі тиіс дейді. Зарплатаны көбейтсе, басқа да жұмыс орындарын ашса жастарға. Қаншаға көбейту керек деп ойлайсыз зарплатаны? Енді 5%-10% ол білінбейді ғой. Кем дегенде 20-25% көтеру керек айлықты. Жаңа жылда мемлекеттік базалық зейнетақының ең төменгі мөлшері 18,524 теңгеден 19,450 теңгеге дейін артады. Сондай-ақ әйелдердің зейнет жасы соңғы 3 жылдан бері сатылай көтеріліп келеді. Биыл олар құрметті демалысқа 61 жасқа жетпей шығады. Кейінгі 5 жылдықта ерлер мен әйелдердің зейнеткерлікке шығу жасы теңестіріліп 63 жаста шықпақ. Арзандасын заттар, халықтың жағдайы тәуірленсін, жақсы болсын. Пенсиялары көбейсін, тағандай налогтар азайсын, енді одан басқа не айтуға болады енді барлығы. Осындай жақсылықтарды күтейік. Сол ана қарапайым қызметкерлердің жалақысы көбейген дұрыс болады шығар, сондай деген
Айтқан қанша пайыз өсіру керек деп ойлайсыз? 5 пайыз аз. Ну, бір 10 шақты пайыз, 15 пайыз Келер жылы Қазақстанда Google, Facebook, Netflix қосымшасына салық енгізіледі. Енді шетелдік компаниялар қосымша құн салығын 12%-мен төлейді. Бұл арқылы бюджетке 2 миллиард теңге салық түсуі мүмкін. Сондай-ақ айлық есептік көрсеткіш мөлшері көбейеді. Соған сай бірқатар құжатты алу үшін төленетін мемлекеттік баж да ұлғаяды. Жаңа жылда бір айлық есептік көрсеткіш көлемі 3063 теңге болады. Бұдан бөлек 4 балалы аналардың жәрдемақысы 49 мың теңге болады. 6 баласы бар аналар 73 660 5 теңге алатын болады. Алтын алқа, күміс алқамен марапатталған немесе бұрын батыр ана атағын алған бір және екінші дәрежелі ана даңқы ордендерімен марапатталған көп балалы аналарға табысына қарамастан төленетін ай сайынғы мемлекеттік жәрдемақы жаңа жылда 19603 теңгеге тең болады. Айгермес Мырза, Жасұлан Шыбай, Тәулік. Биыл облыстың 12 ауданында 43 ауыл әкімі сайланды. Оған себеп 36 әкімнің өкілеттік мерзімінің аяқталуы мен 7 әкімнің өкілеттігін мерзімінен бұрын тоқтатуы болды. Жалпы сайлауға 144 үміткер түскен. Сайланған 43 әкімнің 41-ін саяси партиялар ұсынған, қалған екеуі өзін-өзі ұсынғандар. Олардың 79,1% мемлекеттік қызметкерлер. Маңызды шара 12 ауданды қамты болған 12 аумақтық және 91 учаскелік сайлау комиссиясы қатысты. Сайланған әкімдердің орташа жасы 44 жасы, ең жасы 26-да. Сайланған 43 әкімнің 41-ін 95,3% саяси партиялар ұсынған. Олар Нұр Отан партиясы 35 кандидат 85,4% құрап отыр. Ауыл партиясы 2 кандидатты 4,9%, Ақ жол партиясы 1 адамды 2,4%, Адал партиясы 1 адам 2,4%, Қазақстанның халық партиясы 2 адам 4,9% құрайды. Сайланған әкімдердің 9-ы мемлекеттік қызметшілер болып табылмайды. Бұл 20,9% құрайды. Жетеу бюджеттік сала қызметкерлері, біреу коммерциялық құрылым қызметкерлері, біреу уақытша жұмыс істемейтіндер. 43 округті қамтыған сайлауға дауыс беруге 41 мыңнан астам сайлаушының 32,157-сі қатысты. Жалпы алғанда 2021 жылғы сайлау қорытындысы бойынша 26 әкім қайта сайланды, ал 17-сі алғаш рет маңызды қызметті қолға алған. Айта кетейік, келер жылы өкілеттік мерзімі аяқталатын 22 ауылдық округ әкімдерін сайлау өткізілмек. Назырке Өтеген, Сергей Калашников, Тәулік. Қазақстанның 34 университеті британдық QSEESA 2022 агенттігінің нұсқасы бойынша үздік жоғары оқу орындарының тізіміне енді деп хабарлайды Қазақпарат. Рейтинг Еуропа мен Орта Азия елдерінің үздік жоғары оқу орындары туралы ақпаратты қамтиды. Топ 100 құрамына 7 отандық университет кірді. Көшбасшысы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті болды. Өткен жылмен салыстырғанда университет 3 позицияға жоғарылап, рейтингте Стамбул техникалық университеті, Вильнюс университеті және басқа да шетелдік университеттерді басып озып, 16 орынға ие болды. Қазақ ұлттық университетінен кейінгі рейтингте Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университеті 42-ші орынға жайғасты. Қазақстандық жоғары оқу орындары арасында Сәтбаев университеті 3-ші орында тұр. Рейтинг жасау кезінде 10 негізгі көрсеткіш ескеріледі. Ел және әлемде болған оқиғалар келесі топтамада. Түркменстан билігі азаматтардың шетелге сапарына жаңа шектеулер енгізуді қарастырып жатыр. Бұл туралы Азаттықтың Түркмен қызметі Түркменстан көші-қон қызметіндегі дерек көзіне сілтеме жасап хабарлады. 2022 жылдан бастап кәмелет жасқа толмаған балалар бар азаматтарға шетелге шығуға тыйым салынады. Көші-қон қызметіне осындай тапсырма түскен. Түркменстанда халықаралық сапарға шығуға шектеу енгізілгеніне 1,5 жыл болды. Мұндай шешім коронавирус пандемиясына байланысты қабылданды. Оның үстіне жауапқа тартылған туыстары барларда шетелге шыға алмайды. Түркменстанда экономикалық дағдарыс тереңдеген сайын шетелге табыс табуға кеткен түркмен азаматтар көбейіп барады. Соңғы 10 жылда Түркменстаннан шамамен 1,9 миллион азамат шетелге кеткен.
Европалық одақ елдерінде коронавирус рекорды жаңарып жатыр. Францияда соңғы тәулікте 208 мың вирус жұқтыру жағдайы тіркелді. Сарапшылар қаңтардың басында бұл көрсеткіш 250 мыңға дейін өседі деп қорқады. Сонымен қатар Дания мен Португалияда жұқтыру жағдайлары күрт көбейді деп хабарлайды Euronews. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы келесі жылдың ортасына дейін әлем елдерінің 70% вакцинамен қамту үшін күш салуда. Грекияда қаңтарға жоспарланған жаңа шаралар уақытынан ерте енгізіліп жатыр. Себебі сейсенбі күні елде 21 мың жұқтыру жағдайы тіркелген. Бұл бір күн бұрынғы көрсеткіштен екі есе көп. Испанияда да вирус жұқтырғандар қатары күрт көбейді, бір тәулікте 100 мың адам вирус жұқтырған. Қазақстанда өткен тәулікте 440 адамның коронавирус инфекциясын жұқтырған анықталды деп хабарлайды коронавирустың таралуына жол бермеу жөніндегі ведомствоаралық комиссия. Бір күн бұрын 393 науқас тіркелген болатын. Нұр-Сұлтан мен Алматы қалаларында қауіпті індетті жұқтырушылар қатары тағы да көбейіп келеді. Пандемия басталғаннан бері елде 987 386 адам індетті жұқтырды. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше бір тәулікте коронавирус инфекциясынан 8 адам көз жұмды. Қазір сары аймақта 2 өңір орналасқан, қалған 15 өңір жасыл аймақта тұр. Ресей президенті Владимир Путин Ресей азаматтығы туралы жаңа заңды мемлекеттік дума қарауына жіберді. Онда мемлекет басшысы Ресей азаматтығын алу және азаматтықтан айыру шарттарын өзгертуді ұсынған. Путин терроризм, есірткі саудасы және мемлекетке сатқындық жасау сияқты ауыр қылмыс жасағандарды азаматтықтан айыруды ұсынған. Ол Ресей азаматтығынан айыру өкілетін ішкі істер министрлігіне беруді ұсынды. Заңда Ресей азаматтығын жеңілдікпен алу жағы да қарастырылған. Мұндай жеңілдікке 20 категорияға кіретін азаматтар ие бола алады. Бұрынғы СССР республикасының азаматтары мен олардың балалары, туыстары, Ресей аумағында тұратын шетел азаматтары, Ресей немесе Кеңес одағында тұрақты тұрып келген азаматтардың үрім-бұтағы және тағы да басқалар. Азаматтықты жеңілдікпен алуға құқы бар азаматтардың мәселесін шешу бойынша Ресей президентінің өкілеттігі кеңейтілген. Мемлекет басшысы кез келген мақсатта мұндай категорияға кіретін азаматтарды қоса алады. Ресей президенті сонымен бірге шетел азаматтарының қамқорындағы балаларды азаматтықтан айыру мүмкіндігіне ие болады. Қазақстан Республикасының премьер-министрі Асқар Мамин бейнеконференция байланыс режимінде Өзбекстан Республикасының премьер-министрі Абдулла Ариповпен келіссөз жүргізді деп хабарлайды Prime Minister KZ. Тараптар Өзбекстан президенті Шавкат Мирзиевтің Қазақстанға жасаған мемлекеттік сапарының және біздің елдің басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевпен өткен келіссөздерінің, сондай-ақ ынтымақтастық жөніндегі бірлескен үкіметаралық комиссияның 19-шы отырысының қорытындысы бойынша қол жеткізілген уағдаластықтардың іске асырылу барысын қарады. Қазақстан мен Өзбекстанға Орталық Азиядағы барлық өңірлік сауданың 70%-ға тиесілі. Бұл екі жақты сауда көлемі 3,126 миллиард долларды құрады. Бұл 2020 жылдың сәйкес кезеңіндегі көрсеткіштен 29,18%-ға жоғары. Екі елдің шекарасында Орталық Азия халықаралық өнеркәсіптік кооперация орталығын құру жобасын іске асыру бойынша жұмыстар жүргізілуде. Дәретханаға түсіп кеткен балаларды құтқарған полиция майоры Нұрдәулет Еділов ерлігі үшін медалімен марапатталды деп хабарлайды Қазақпарат. Оқиға жыл басында Сарағаш қаласында болған. Аудандық полиция бөліміне хабарласқан жергілікті тұрғын 3 жасар ұлы мен 10 жастағы қызының ауладағы дәретхана ішіне абайсызда түсіп кеткенін айтып көмек сұраған. Хабарламаны бірінші болып алған Сарағаш аудандық полиция бөлімінің учаскелік полиция инспекторлары полиция майоры Нұрдәулет Еділов пен полиция капитаны Асыл Ережепов, полиция аға лейтенанты Айсұлтан Сапар оқиға орнынан табылды. 5 метрлік әжетхана ішіндегі 10 жастағы қыздың иығына дейін жеткен, ал жасөспірім қыз жанындағы 3 жасар інісін нәжіске батып кетпес үшін көтеріп ұстап тұрған. Бетоннан жасалған әжетхана еденін темір құралмен соққылап бұздық. Балаларға қауіп төнбес үшін өзіндік әдіспен әрекет еттік, деді Нұрдәулет Еділов. Адам сиятындай орын ашылған соң полиция майоры әжетхана ішіне түсіп балаларды аман есен алып шыққан болатын. Оқиғаға куә болған көршілер де учаскелік инспекторларға алғыстарын айтып ризашылықтарын жеткізді. Жаңа жыл мерекесінің қарсаңында Нұрдәулет Еділов Қазақстан Республикасының президенті Тоқаевтың жарлығымен ерлігі үшін медалімен марапатталды. Бүгінде учаскелік полиция инспекторы әріптестерімен бірге 21 мың тұрғыны бар Қапланбек ауылдық округінде қызмет етеді. Күнделікті өзіне бекітілген аумақты аралап, қылмысты болдырмау мен алдын алу жұмыстарын атқарып келеді. Қазақстан ұлттық банкі Роза Бағланова 100 жыл коллекциялық монеталарын айналымға шығарады деп хабарлайды Спутник Қазақстан. Номиналы 100 теңгелік мельхиордан соғылған монета есте қалатын оқиғалармен біртуар адамдар сериясын жалғастырады. КСРО халық әртісі Қазақстанның халық қаһарманы кеңестің және Қазақтың опера және эстрада әншісі Роза Бағланованың туғанына 2022 жылы 100 жыл толады. Коллекциялық монета 15 грамм салмақта 100 теңгелік номиналмен 15 мың дана болып шықты. Коллекциялық монета Қазақстанның теңге сарайында жасалған. Арнамызда шағын жарнамалық үзіліс, үзілістен соң көретін ақпараттар легіне назар аударыңыздар. Қалада Аяз Ата мен Ақшақар шеруі басталды, акция қоғамдық көліктерде өтіп жатыр. Кім мықты? Бүгін нөмірі 8-ші мектеп базасында мектеп оқушылары арасында жасанды шыңға өрмелеуден облыстың ашық біріншілігі өтті.
қандай жиһазды қалайсыз? Шайлы, сәнді, сенімді. Әрдайым өзекті классика премиум класс шайлылығымен. Диван Диванич салонында Белоруссия мен Ресейдің танымал брендтерінің дәстүрлі сапасы, қонақ бөлмесі, ас үй мен жатын бөлмелер үшін итальяндық стильдегі элиталық жиһаздар. Камшат массивінен жасалған, керемет жұмсақ жиһаз. Диван Диванич салоны. Кеңес Мокин даңғылы 13 Б. Сіз бұлай әлі демалған емессіз. Зенисат мейрамханасы, армандар орындалатын нағыз жұмақ бақшасы, мөлдір бұлақ, экзотикалық өсімдіктермен жанда өлмен өрілген сарқырама ортасында керемет ас үй дәмін татыңыз. Қазақстандағы жалғыз таңғаларлық қысқы бақта банкет, той, ұжымдық кеш, іскерлік кездесулер мен мерекелік кештер өткізіңіз. Зенисат мейрамханасы, кіру есігі ретро парк жағында. Сіз жай ғана жарнама бергіңіз келеме? Күрделі прайссыз, артық сандар мен нұсқаулықсыз. Ақыры таңдаудан шаршадыңыз ба? Бізге сіз жеңіл есептесе аласыз. Не бары 3 жарияланым пакеті. Үнемді, ыңғайлы, сыйы мен Рика медиа тобының жарнама қызметімен ойыңызды кәсібіңіз үшін босатыңыз. Қарапайым ұсыныс, дұрыс шешім. Анықтама телефоны 220-250-222-300. Арнамызда жергілікті жаңалықтар. Бүгін қалада жаңа жыл мерекесі қарсаңында Аяз Ата мен Ақшақар шеруі басталды. Акция аясында Аяз Ата мен Ақшақар қоғамдық көліктерге мініп жолаушыларды құттықтады. Шара 2 күнге жалғасады. Акция қалалық мәдениет бөлімінің ұйымдастыруымен өтуде. Шеру таңғы сағат 11-ден түскі 1-ге дейін және түстен кейін 4-тен 6-ға дейін жалғасады. Акция ертең де болады. Бүгін Ақтөбе қаласында жолаушылар көлігінде 19-шы бағытта шеру болатыр Аяз Ата Ақшақар. Осыған бірге атсалысып атыр. Құттықтаймыз, өнерлерін тамашалаймыз. Кімнің қандай өнері бар? Жаңа жылдық көңіл сыйлаймыз. Шараға барлығы 12 Аяз Ата мен 12 Ақшақар жұмылдырылған. Жаңа жыл мерекесінің басты кейіпкерлері қоғамдық көліктегілерді құттықтап қана қоймай, өнерін көрсеткендерге берер сыйлығы да бар екенін айтты. Құттықтаушылары қалалық мәдениет үйі, Қурайлы мәдениет үйі, қалалық қазақ табиптар қоғамы мәдениет үйі, геолог мәдениет үйі, сазды мәдениет үйі және қалалық білім бөлімінің қызметкерлері. Олар нөмірі 15 48 18А 19 7 11 20 24, 27, 45 бағытында жүретін автобустардағы ақтөбеліктерге жаңа жылдық көңіл күй сыйлайды. Ақбота Мұхамбетәлі, Сергей Калашников, Тәулік. 2021 жыл елесінде біраз жағымды жаңалықтармен есте қалатыны белгілі. 2020 жылдан бері жалғасқан қатаң карантиндік шаралар жеңілдетіліп, оқушылар партаға отырды. Әр отбасында да бұл жылдың өзіндік ерекшелігі болды. Бүгін біздің тілшілерімізде тұрғындар арасында сыйыр жылына қатысты сауалнама жүргізген еді. Өзім музыкант болғасын, жаңа жерлерді көрдім, Ақтөбенің түкір-түкіріне барып, енді жаңа концерт қоясын, наурызда концерт қойдық, мына сентябрьде басталатқанда концерт қойдық. Сол концерттермен жаңа достар таптық сол жерден. Қызық өтті 2020 жыл. Ризамын, енді 2022 қызық болады деп үміттенеміз. Қиындау жыл болды шамалы, карантин, коронавирус. Бірақ та бәрінен өтіп, өзі 2022 жақсы жыл болады деген үміттенеміз. Бәрін жағынан, со стороны здоровье, со стороны, ну, бәрі жақсы ғой, тыныштық қой. Алла денсаулық берсін, бүтін дымды керек дейді маған, бәрі бар. Күшті болды, сабақ, не, офлайн болды сабақ, қалай еді. Короче, 2022 күшті өтті, 21 күшті өтті маған. Ата-аналармен қыдырдық, достармен қыдырдық, катокқа бардық.
Бүгін нөмірі 8-ші мектеп базасында мектеп оқушылары арасында жасанды шыңға өрмелеуден облыстың ашық біріншілігі өтті. Спорттық шара ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орайластырылған. Жарыс жеке және жылдамдыққа өрмелеу арақашықтығы бойынша ер балалар мен қыздар арасында өтті. Внимание, марш! Турнирге оқушылар қала мектептерінен бөлек Мұғалжар, Мәртөк, Құрамтау аудандарынан келіп қатысты. 5 және 11-ші класс аралығында барлығы 135 бала бақ сынады. Бүгін облыстық дарын ғылыми тәжірибелік орталығы және Ақтөбе қаласының білім бөлімі әдістемелік кабинет және де қалалық жас туристер станциясының ұйымдастырылуымен Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 30 жылдығына арналған жасанды шыңнан ашық біріншілік өткізілуде. Облыстық көлемде бұл жарысқа біздің облысымыздан аудандардан, Мұғалжар ауданынан, Храмтау ауданынан, Мартуг ауданынан және тағы басқа аудандардан және қала мектептерінен оқушылар белсене қатысуда. Турнирді Ақтөбе дарын өңірлік ғылыми тәжірибелік қосымша білім беру орталығы қалалық жас туристер станциясымен бірлесе ұйымдастырған. Осы спортпен айналысып жүрген балалар техникалық шеберліктерін арттыруға мүмкіндік алды. Сондай-ақ турнирді ұйымдастырушылар балалар мен жасөспірімдердің туризмге салауатты өмір салтын ұстануға қызығушылығын арттыруды көздеген. Төрешілер жас шамасы бойынша жеңімпаздар мен жүлдегерлерді анықтап медальдар мен алғыс хаттар табыстады. Ақбота Мұхамбетәлі, Сергей Калашников, Тәулік.